Жас Улан елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Нұр Отан партиясының 13-ші съезінде айтқан тапсырмасына сәйкес арнайы құрылған балалар ұйымы өскелең ұрпақты патриотизмге баулайтын бірыңғай ұйым қатарына Кентау қаласының балғындары да өтті. Салтанатты шараға шағын қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев қатысып, жас буынға сәттілік тіледі. Жас Улан өскелең ұрпақты жоғары рухани адамгершілік құндылықтар мен демократиялық ұстанымдар негізінде тәрбиелейтін ұйым. Сондықтан бұл ұйымға мүше болу әрбір жасқа жауапкершілік міндет жүктейді. Жиынның басында еліміздің әнұраны шырқалып, Жас Улан туы желбіреді. Жас Улан ұйымына қабылданушы оқушыларға тілерім. Осындай мәңгі бақи оқуларын үздік оқып, және де осындай үлкен-үлкен жетістікке жетуіне шын жүректен тілектеспін. Қала әкімі бастаған зиялы қауым өкілдері мектеп оқушыларына көк галстук пен Жас Улан төс белгілерін табыстады. Осы күні ұйым қатарына шаһардағы 23 мектептен білімі үздік, тәртібі жақсы 115 оқушы өтті. Қазақстан Республикасының патриоты болуға, мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге, дәріптеуге, ерлік еренуге және отанға шексіз қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін! Елбасының бастамасымен іске кіріскен Жас Улан балалар мен жасөспірімдер ұйымының жұмыс істей бастағанына 4 жыл. Жиынға қатысқандар ұйым мүшелеріне ел үмітін ақтайтын азамат атанып, елбасының алға қойған мақсатын орындауда белсенді болуға шақырды. Балалардың қуанышы біздің қуанышымыз. Мерекемен барлығыңызды мерекемен құттықтаймын. Мерекеде мерекеге жете берейік. Мұндай мереке жасасын, Қазақстан жасасын, Жас Улан оқушыларымыз жасасын. Елдің болашағы жас толқын, тәуелсіз еліміздің тұғырлы болуына олардың қосар үлесі сүбелі. Сондықтан да сара саясаттың иесі елбасы әр жолдауында кейінгі буынға айрықша мән береді. Нұрмахан Кенжехан, Жанна Әлімбаева, Әубәкір Анарбайұлы, Нұржан Ақжолов, оңтүстік ақпарат, Кентаудан.